Түркістан облысында қысқа дайындық қызу жүріп жатыр. Бұл аймаққа жылу жылдағыдай 1-ші қарашада емес, 15-ші қазанда берілмек. Осылайша жауаптылар қара суық түскенге дейін қарашаны толық жылумен қамтимыз деп отыр. Бұл жұмыстардың барысы туралы облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингте айтты. Қазақстан Республикасының құрылыс нормалары мен ережелеріне сәйкес облыста жылыту маусымы 148 тәулікті құрайды. 2024 жылы 20-шы қыркүйектегі жағдай бойынша қысымдау, яғни опрессовка жұмыстары бойынша айтатын болсақ, автономды қазандықтарымыз 100%, жылу желілері 100%, білім нысандары 100%, денсаулық сақтау нысандары 100%, мәдениет нысандары 100%, спорт нысандары 99%, жұмыспен қамту 100%, көпқабатты тұрғын үйлердің дайындығы 97% құрап отыр. Жалпы Түркістан облысында жылыту маусымы 148 тәулікке жалғасады. Биылғы басты ерекшелік Арыс қаласында болмақ. Ондағы орталық қазандықтар толығымен табиғи газбен жылтылады деп күтілуде. Қазіргі кезде қазандықтарға табиғи газды тарату жұмыстары аяқталу сатысында, яғни 3700 метр тартылып, 1000 метр қазандыққа дейін тартылып жатыр.